Оралда мемлекеттік тұрғын үй қорынан пәтер алған жетім балалар санатындағы бірнеше адам облыс орталығындағы заңгерлердің біріне алданып қалды. Заңгер баспананы тегін жекешелендіруге көмектесуге уәде берген. Сөйтіп клиенттерден үлкен сома алып тұрғындарды тақырға отырғызып кеткен. Оқиғаның барысы туралы тілші тарқатып айтады. Елена Ламелина 2009 жылы мемлекеттік тұрғын үй қорынан пәтер алып, 2 жыл бұрын баспанасын жекешелендіруге шешім қабылдаған. Бірақ тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінде бұл қызметтің ақысыз жасалуы, ақылға сыйымсыз әрі жекешелендіру тек оның шаршы метр үшін қалдық сомасын төлегеннен кейін ғана жүргізілуі мүмкін екендігі айтылған. Мен әлеуметтік желіге бұрын соңды тұрғын үйді жекешелендірген жетім балаларды іздеп жазба қалдырдым. Содан соң алаяқ заңгер ол жазбама жеке хат арқылы жауап беріп, қандай сұрақтар мазалайтынын және жекешелендіруде көмектесе алатынын жазды. Мен одан жетім балалар тұрғын үйді тегін түрде жекешелендіре алады ма деп сұрадым. Ол, егер сіз толық жетім болсаңыз, тегін түрде қызмет алуға құқылы екенімді, заң менің жағымда екендігін айтып сендірді. Біз оған алғашында 100 мың, содан соң 500 мың бердік. Менде барлық жазбалар сақталған. 2017 жыл заңгермен алғашқа кездесуден соң іші бауырына кірген айлакерге қалтқысы сенген Елена, он қызметтің өнімділігі туралы көршісіне де айтып береді. Күдігінен үміті басым болған азамат қарызданып, қауғаланып жинаған 1 миллион 400 мың теңге қаржысын бейтаныс заңгердің қолына ұстата салған. Прошло уже почти 2 года. 2 жылға жуық уақыт өтті. Алғашында біз ол адамға еш күмәнсіз сендік. Мен оны жеке көрмедім. Ақшаны Елена Ламелинаның жолдасы арқылы беріп отырды. Қалалық бөлімге жолықтым, арыз жаздым. Ал ол арызым өткен жылдың 29-шы қарашасынан бері әлі қаралмаған. Алаяқтың арбауына түсіп аузы күйген халықтың арасында заңгерге өзге өтініштермен жүгінгендер де бар. Маргарита Щудроның ата-анасы мүлікті бөлуге көмектесу қызметі үшін 1,8 миллион теңге төлеген. Нам посоветовали. Өзіміздің қателігімізден ешқандай келісім шартсыз үлкен соманы оған ұстата салдық. 2 жылдан кейін Аминаның жасаған қызметтерім үшін толық ақша төлемеді деп бізді сотқа бергендігі туралы хабар алдық. Ал шынына келгенде ол толық түрде қызмет ақысын алды, бірақ бізге ештеңемен көмектеспеді. Қазір Орал қаласының полиция бөлімінде Север-Восток көшесі 19-шы үй мекенжайы бойынша орналасқан. Үйдің 7 тұрғыннан арыз түскен. Олардың бәрі әуелі адамдардың сеніміне кіріп, ақшасын қалтасына басып, ізін суытып отырған. Заңгердің алаяқтығын растап отыр. Қазіргі таңда күдікті қоңырауларға жауап бермейді. Бұл ретте Орал қаласының тұрғын үй қатынастары бөлімі заңға сәйкес 2018 жылдан бастап нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынған үйлердегі пәтерлер жекешелендіруге жатпайтынын айтты. Жалпы бүгінде жетім балалар санатындағы 2000-нан астам адам үй кезегінде тұр. Орал қаласында тұрғын үйге мұқтаждар тізімінде 19 мыңнан астам, 20 мыңға жуық азамат тұрғын үй кезегіне тіркеліп тұр. Соның ішінде 1984 адам жетім бала ретінде тіркеліп тұр. Нұрлы жер бағдарламасына сәйкес жекешелендіру қай санатта болмасын жекешелендіру құқығы берілмейді. Ол бүгінгі таңда тұрғын үй қатынастар заңы 13-ші заң бабына сәйкес заңмен бекітілген. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі азаматтарды барынша сақ болуға, бейтаныс немесе толық танып білмейтін адамдарға сенімділік танытпауға шақырады. Мұндай оқиғаларға ұрынбас үшін алдымен тұрғын үй қатынастары бөліміне жолығуға кеңес береді. Гүлсара Марат, Ербол Меңдіғалиев, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы.